Ол екеуі жұлдызы жарасқан жұп еді. Көркіне көз тоймайтын сұлу келіншек, келісті жігіт. Сырт қараған жандардың қызығуы мен қызғанышын қатар оятқандай жарасым тауып тұратын. Бақыттың бал шырына батқан жұбайлар күндерін ерек көңілді өткізетін. Бірде күйеуі іс сапармен алысқа кететін болды. Осынау қос ғашық үшін бұл сапардың сағынышы махаббаттарын тереңдетпесе, өзге кесірін тигізе қоймайтынына әрі екеуі де сенетін. Сүйіктісін шығарып салып, үйінде қалған келіншек сағынышты күндерін өткізе берді. Ол осы күндерде әлдебір тері ауруына душар болады да, жас келіншектің сырқатына ем қонбайды. Бір күні таңертең ол ояна сала айнаға қарап шошып кетті. Сұлу жамалынан көлеңкеде қалмаған, қорқынышты болып бұзылып кеткен ақша жүзі оны қайғы теңізіне батырды. Бұл сырқатын күйеуінен жасырып жүретін. Күндер өте келе оның қайтып келер сәті де жақындай түсті. Ол мына бейнесін көрсе, қандай көңіл күйде болар? Осыны ойлаған сайын оның қасіреті асқына берді. Айна алдына баруға жүрексініп, күндерін өксумен өткізді. Осынау азапты күндерде ол хабарлама алды. Іс сапарымен кеткен күйеуі жол апатынан қос жанарынан айырылыпты. Бір айналдырғанды шыр айналдырған қасіретті тағдыр осы да. Бірақ олар бұрынғыдай-ақ бақытты күндерін жалғастыра береді. Жас келіншектің бөлініп кеткен жамалын күйеуі көрмеді. Күйеуі қайда барса да, келіншегі оны жетелеп жүретін еді. Бұрынғы қызыға қарайтын жұрт оларды мүсіркейтін болды. Жарасымды жұбайлардың келісті бейнесі ертегіге айналып қала берді. Бірақ сонда да олардың бақытына сыза түскен жоқ. Әйелі қайтыс болғанға дейін жарасымын бұзбады. Сүйікті жарын жерлеу кезінде өмірдегі ең сұлу асылын жоғалтқан адам қабір басында үнсіз ұзақ отырды да, орнынан тұрып қайтуға ыңғайланды. Қос жанары тас қараңғы зағипті достары келіп сүйей беріп еді, ол жақындарын қолын қысып ұстап, мен соқыр емеспін. Оның ауруға шалдыққанын шетелде жүріп-ақ естігенмін. Өз бейнесінен азаптанбасын, махаббатымызға сызат түспес екен деп өтірік соқыр болып өмір сүріп келдім. Мен оны шексіз сүйемін деді де бұрылып жүре берді. Қабір басындағы адамдар осынау махаббат жолында жалғыз қайтып бара жатқан адамға қарап, көздеріне тағы бір мәрте жас алды.